Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студия тізгінінде Алмат Хамид сурда аудармада Айгүл Жұмашқызы алдымен аңдатпа. Коронавирус пандемиясы тұсында әлеуметтің әлеуетін арттырып экономиканы дамыту керек. Мемлекет басшысының талабы облыста оңынан орындалмақ. Азық-түлік молдығы, баға тұрақтылығы президент пәрмен берген міндет бойынша бүгін облыс әкімі Талдықорғандағы Магнум сауда орталығын аралады. Тәртіп болса, қайсы елгерлей, қауіпті індеттен күресте қауіпсіздікті күшейтуге Сарыөзек гарнизонының әскери полициясы жұмылдырылды. Жаһандық дағдарыс, коронавирус пандемиясы, шикізат ресурстарына сұраныстың төмендеуі экономикалық белсенділікті күрт бәсеңдетті. Бұл еліміздің экономикасына теріс әсер етуде. Осындай күрделі кезеңде мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев мәлімдеме жасап, нақты қадамдарды айқындап берді. Бүгін үкімет отырысында Асқар Мамин осылай деді. Премьер-министр президент тапсырмаларын тиянақты орындау осы бір күрделі кезеңнен ойдағыдай шығуға алғышарт екенін атап өтті. 2020 жылға арналған макро көрсеткіштер республикалық бюджеттің нақтыланған болжама және халықты жұмыспен қамтудың жол картасы. Премьер-министрдің төрағалығымен өткен үкімет отырысында осы үш мәселе бойынша жұмыс барысы баяндалды. Үкімет әсіресе жұмыспен қамту шараларына баса көңіл бөлді. Жол картасы негізінде бөлінген 1 триллион теңгенің аймақтарда қолға алынуын тыңдады. Қомақты қаржы бөлінген өңірлер қатарында Алматы облысы да бар. Мемлекет сараптама қорытындысы алынған жоба сметалық құжаттарының арқасында біздің облысқа 22.008 жұмыс орын құрап отырмыз. 977 жобаны іске асыруға 109.2 миллиард теңге бөлінді. Оның ішінде 58.9 миллиард теңгесі немесе 54% әлеуметтік мәдени саланың 429 жобасын іске асыруға бағытылды. Жұмыспен қамтудың жол картасының аймаққа көмегі зор. Өңірде жаңадан ашылатын мектептер саны 23-ке жетеді. Яғни қазірде салынып жатқан 16 мектепке қосымша 10200 орындық оқушыға арналған тағы да жетеуі қосылады. Бұл біздің облыс үшін өте маңызды. Өйткені Жетісу жерінде 32 үш ауысымда мектеп бар. Бұдан басқа 5 ауылдық дәрігерлік амбулатория салынбақ. 53 елді мекенде сумен жабдықтау нысандарын қайта жаңарту мен жөндеу, 84 елді мекенде абаттандыру, 220 елді мекенде 500 шақырым жолды жөндеу жүргізіледі. Бұрында жол картасы бойынша жұмыстар атқарылған, бірақ бұндай көлемде қаражат алғаш рет бөлініп отыр. Сондықтан біздің міндетіміз оларды уақытында және сапалы игеру, жұмыспен қамту мәселелерін шешу болып табылады. Еңбек бағдарламасы аясында 22.000 адамды жұмыспен қамту жоспарда. Үкімет жәрдемінен жеке инвесторлар да сырт қалып жатқан жоқ. Солардың есебінен 367.6 миллиард теңгеге 75 нысан іске қосылмақ. Сонда 5.000-нан астам жұмыс орны ашылады. Нәтижесінде облыс бойынша қолдау шараларының арқасында жұмыстан шығарылған және жұмыссыз тұрғындар үшін 65.000 жұмыс орны құрылады. Әлеуметтің әлеуетін көтеруге бағытталған 42.500 теңгеде көпке демеу болмақ. Сондай біздің облысқа да өте өзекті болынып табылады. Өзіңіз білесіз, біздің облыста өз бетінше жұмыспен қамтылғандардың саны өте көп. 265 мың жұмыссыздардың саны 48 мың. Төлемдерді барлығы 300 мыңнан астам адам алатын болады. Өңір экономикасының оң серпінін сақтауға пұл да қор да жетеді. Тұрақтандыру қорында 2100 тонна тауар, форвардтық сатып алуға 1 миллиард теңгеден астам қаражат бар. Бұған аграрлы аймақтың межелі міндетімен көктемгі егіс жұмыстарын қосыңыз. Бұл бағытта да іргелі істі бастауға үкімет қолдауы үлкен сеп, дейді облыс әкімі. Жалпы үкімет отырысында президент мәлімдемесіндегі 8 нақты міндет пысықталды. Елдің әлеуметтік экономикалық тұрақтылығын қамтамасыз етудегі даму жолдары бойынша маңызды шешімдер қабылданды. Жазира Исаева, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Азық-түлік молдығы, баға тұрақтылығы әкімдер қадағалауында. Президент пәрмені солай. Бүгін Алматы облысының әкімі Амандық Баталов Талдықорған қаласындағы Магнум сауда орталығын аралады. Әлеуметтік азық-түлік түрлері мен сапасын көрді, бағаларын саралады. Магнум бүгінде әкімдікке әріптес серіктес сауда желісі. Дағдарыста бір жағына шығысып жатыр. Азық-түліктің 9000-нан аса түрі бар. 50% отандық өндірушілердікі. Бастысы әлеуметтік азық-түліктің бағасын ұстап тұр. Обастағы дүрбелең жоқ. Дүкен іші жайбарақат, жартылай тиелген арбалар керегінше ғана алып жатыр жұрт.
бізге лайықты баға. Осындай бағаға да рахмет, үкіметке да рахмет. Біз зейнеткерлерді мынандай халық тойлап жүрген. Бағалары тиімді енді базардан көрі. Жалып жоқ, алып атыңыз. Дегеніңізді алып атыңыз. Табылып атыңыз бәрі көрі. Бәрі әйбет, жақсы. Базардағыдардың әйбет арзан екен, соң қуанып тұрмыз. Барлық тауар бар екен. Қазақ қанағатшыл, қайғайсыныңда әйбәттен басқа айтары жоқ. Магнумдегі бағаның базардан басалқы екендігін өзгелерде мойындап жатыр. Все устраивает, молодцы. Держат пока, как обещали. Цена нормальна, доступна. Можно все приобрести, купить и спокойно, никакого жатажа нету. Талдықорғанда магнум екеу. Бірі нүктесі әрі Рақышып көшесінде. Күніне 2500 адам келеді. Амандық баталып, бірінші рет кірді. Сатып алушылар үшін жалпы тәртіпті сұрап білді. Қолын залалсыздандырды. Бәлсінбеді еш, дене қызуын өлшетті. 36.5. Сатқанки работает. Әкімнің келуі тегін емес, бағаны ұстатып тұрған әкімдік. Жетсу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы арқылы магнум сынды ірі сауда орталықтарымен, ауыл шаруашылығы тауар өндірушілермен келісім шарт жасасқан. Кәсіпкерлерге банк кепілдігімен айналымға үстемесіз қомақты сомалар беріледі. Талап біреу, халықты әлеуметтік азық-түлікпен тұрақты қамтулары бағаны көтермеулері тиіс. Шарт бұзылса, қаржыны қайтаруға мәжбүрленеді. Бұл мақсатқа облыс бюджетінен 1 миллиард теңге бөлінген. Амандық баталып таяуда тағы 1 миллиард теңге бөлгізбек. Алдымен серіктестер уәдесін қаншалықты орындап жатқандығын тексерді. Басқа анау аудандарда да қараңдар, магнум үлкен-үлкен жерлерде ғой. Әлі күні мен тапсырма бердім, қазір басқа да осындай торговый сеттермен. Енді Үшаралда магнум жоқ қой. Зато ол жерде басқа үлкен бизнесмен бар. И біз ана 1 миллиард теңгені бөлдік қой, сол 1 миллиардтың ішіне, например, магнумға 500 миллион берсе, оларға 50 миллион береді. И анау ақша айналым сөйтіп жұмыс істей береді. Әлеуметтік нелер, тауарлар барлығы бар. Тағы да мен айттым, кеше мемлекет басшысы айтты ғой, болашақ ненің урожайды уже соның өнімдерін сатып алуға. Заранее форвардские, фьючерские договора. Соның бәрін заранее уже бағасын төліп, ақшасын уже сол будущий урожайдан мынау төмен бағамен сатып аламыз. Оған тағы да мен тапсырма бердім, тағы 1 миллиард бөлемін. Это все для людей, халыққа жеңілдік жасаймыз. Бағаға келсек, қазақстандық ақ картоп 121, пияз 68, сәбіз 111, қант 210, 10 жұмыртқа 395 теңгеден, 5 литр май 2209, 1 келі қара құмық 288, 3 келі жоғары сұрыпты ұн 779 теңге. Кейбір тауарларда өсім бар, сәл-пәл. Әкім көтермеңдер деп ескертті. Лаура Идрисова сауда желісінің аймақтық филиалының директоры. Қысқаша ақпар берді. Айтуынша, дефицит жоқ, қоймада тауар көп. Благодаря и поддержке государства. Мемлекет қолдау арқасында жұмысымызда кедергі жоқ. Жасыл дәліздер жұмыс жасап тұр. Азық түлік жеткілікті. Бүгінге дүкенде бір апталық, тарату қоймасында тағы бір апталық тауар бар. Бағаны талапқа сай ұстап отырмыз. Азық түлік бағасын ырықтандыру ұдайы бақылауда. Қала әкімі Ғалымжан Әбдірайымов та баталыпқа бар жағдайды баяндады. Бүгінгі күнге мысалы базарларда ұн 8000-9000-дан мүшегі сатылып жатса, біз 6500-нан сатып жатырмыз. Бір аптаның өзінде 50 тонна ұн сатылды. Оған қоса біз өзіміздің СПК-мен бірігіп қантты мүшектеп сатып отырмыз халыққа. Оның да бағасы 180 теңгеден, торговдың бағасынан төмен. 15 тонна қант саттық. Картопты біз 80 теңгеден сатып отырмыз. Пиязды 60 теңгеден сатып отырмыз. Өзеде күріш те бізде сол төмендетілген бағамен сатылып отыр. Коронавирус өршіп тұр. Әкім санитарлық тазалық қауіпсіздік жайына мән берді. Сатушылар бетперде қолғап киген. Касса бір сағат сайын, арбалар адам қолданған сайын сүртіледі. Тұтынушылардың көп шоғырланбауы да назарда. Магнум сауда орталығы бұл күндері қауіпсіздік шараларын мейлінше күшейткен. Мұнда тұтынушылардың өзара алшақтығы 2 метрден кем болмауы тиістігі ала ленталармен белгіленіп ескертіліп қойыпты. Ал асатасы саналған нан түрлері мұнда барлығы тегіс қапталған. Әкім бәрін көрді, лайықты бағасын берді, жұмыстарына сәттілік тіледі. Өркениет заманында үлкен қалаларға әмбебап сауда орталықтары тиімді, таза әрі қауіпсіз. Осы орайда сауда желісі басшылығына ұсыныс та жасай кетті. Тоқтаусыз өсіп келе жатқан оңтүстік шағын аудан тұрғындарына бір магнум керек ақ.
Гүлжанат Бахлужанова, Абзал Нүсіпов, Жетсу телеарнасы. Төтенше жағдай тұсында тұрғындар дағдарып қалмайды. Табысынан айырылған азаматтарға мемлекет тарапынан көмек көрсетіледі. Ел президенті өз мәлімдемесінде 42500 теңге көлеміндегі көмек алатын азаматтардың санатын кеңейтуді тапсырды. Жалпы 3 миллионға жуық азаматқа берілетін ең төменгі жалақы өзін-өзі жұмыспен қамтығандар мен ресми тіркелмей жұмыс істейтіндерге іштейтіндер ие болады. Сондай-ақ тегін азық-түлік 800 мыңнан аса адамға берілетіндігін жеткізді. Халық жағдайына қарайласқан Қасым Жомарт Тоқаевтың бұл мәлімдемесін жетісулықтар да қолдап отыр. Әрине, бұл өте орынды, уақытылы жасалынған мәлімдеме болып тұр. Бұл осы біздің бүгінгі еліміздегі әлеуметтік саладағы мұқтаж отбасыларына, мұқтаж адамдарға үлкен көмек деп білемін. Эпидемиологиялық жағдай бойынша елде тағы 21 адам COVID-19 жұқтырған. Олар солтүстік Қазақстан облысынан 2-еу, Алматы қаласында 1, Қызылорда облысында 1-еу, Нұрсұлтан қаласында 2, Шымкент қаласында 8, Түркістан облысында 6 және Ақтөбе облысында 1 адам. Жалпы бүгінгі күнге қауіпті індетке шалдыққандардың саны 423-ке жетті. Олар қажетті ем-домдарын алып жатыр. 27 науқас бұл дерттен жазылып шықты. Қарасай аудандық Асыл Арман тұрғын үй кешені толық карантинге жабылды. Себеп, дәл осы үйлердің аумағынан коронавирус індетін жұқтырған 2 тұрғын анықталған. Кеше ол жерге облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұманов пен облыстың бас санитар дәрігері Қайрат Баймұхамбетов арнайы барды. Тұрғындармен кездесіп, қауіпсіздік шарасының күшейтілгенін түсіндірді. Қазір аумақ қоршауға алынып, тұрғын үй кешені толықтай карантинде. Адамдарды қажетті азық-түлік, басқа да заттармен қамту ерекше тәртіппен жүргізіледі. Тұрғындардың денсаулығын бақылауға арналған санитарлық бекеттерде жұмыс істеп тұр. Тұрғын үй кешені толығымен жабылды. Ол жерде 21 үй, 22 мың халық тұрады. Оларға жүріп тұруына кешеннің ауыл территориясына шығуға рұқсат берілмейді, және бөгде адамдар кіргізілмейді. Тұрғын үй кешенінде 70 коммерциялық нысан бар. Олардың барлығы белгіленген тәртіппен жұмыс істейді. Қазір облыс әкімінің тапсырмасына сай дезинфекциялық жұмыстар ол жерде күшейтілді. Карантин 14 күнге жалғасады. Қауіпті індетпен күреске әскери полицияның жұмысы күшейді. Сарыөзек гарнизондағы қызметкерлер тұрғындар арасында тәртіп бұзушылықтың алдын алу үшін арнайы патрульдік топ құрды. Олар Сарыөзек кенті мен әскери қалашық ішінде жұмыс істейтін болады. Сондай-ақ аудан орталығында орнатылған санитарлық бекеттерде мамандарға көмектеседі. Әскери қалашық, әскери тәртіп. Осы мекен жайда тұратын отан қорғаушылар темірдей тәртіппен қалашыққа кіріп шығып жүретін. Қазір тіпті қатаң тексеру арқылы ғана қалашыққа өте алады. Бақылау өткізу бекетінде оларды тағы медицина қызметкерлері тексереді. Мұның барлығы сақтық үшін. Тәулік бойы әскери полиция қызметкерлері өздерінің қызметтеріне сәйкес міндеттері бойынша қызметтерін атқаруда. Әскери қалашықта әскери қызметшілермен және олардың жанұяларын денсаулықтарын қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында барлық іс-шаралар жүргізілуде. Жалпы облыс аумағында 53 санитарлық бекет орнатылған, соның үшеуі Сарыөзек кентінде жұмысы қызу. Әскери полиция қызметкерлері болса, аудан орталығында орнатылған санитарлық бекеттегі мамандарға қолдау көрсетіп жүр. Жалпы төтенше жағдай кезінде құқықтық тәртіпті қамтамасыз ету үшін Сарыөзек гарнизоны әскери полиция бөлімінің жеке құрамынан 24 адам жұмылдырылды. Бұндардан талап ететініміз осы жүріп тұру, әсіресе көлікпен жүру, жаяу жүру, топтасып жүруді шектеу тәртібін сақтауды талап етеміз. Себебі бұл коронавирус індетінің ең бір алдын алу жолы жүріп тұруды шектеу деп есептейміз. Аудан көлемінде 3 санитарлық пост құрылған, соның 2 санитарлық постында әскери полиция қызметкерінен 2 адам бөлініп, және 2 автотехника бөлінді. Сонымен қатар әскери бөлім командирлеріне көмек жәрдем көрсету мақсатында әскери қалашықта 4 бағытта патрульдеу жүргізілуде.
Сарузек кентінде орнатылған бекеттің бірі Алматыға шыға берісте орналасқан. Бұдан бөлек аудан орталығына кіретін екі нүктеде дәл осындай санитарлық бекеттері жұмыс істеп тұр. Олар Талдықорғаннан және Көкталдан кірер жолға қойылған. Бақылау бекетте Сарузекке кірген жолаушыдан қайда болғаны, қайдан келе жатқаны жайлы мәлімет алынады. Ары қарай мамандар арнайы базаға тіркеп отырады. Мамандардың айтуынша, бір тәулікте 100-ден астам көлік, 400-ден аса адам тексеруден өтіпті. Рахат Рахымжанов, Мади Байбосынов, Жетсу арнасы, Кербұлақ ауданынан. Әлемде тәж-тәжалын бүгінгі күні 953 мыңнан аса адам жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індет 48487 адамның өмірін жалмаған. Ал қауіпті кеселден 202888 айығып қатарға қосылыпты. Жер жаһан бойынша күн сайын өсім 30-35 мыңнан асып тұр. Мәліметтер тіпті минут сайын өзгеріп жатыр. Қазіргі күні COVID-19 вирусы 200-ге жуық елде тіркелген. Негізгісі ақш елі. Құрама штатта коронавирус жұқтырғандар саны Қытайдағыдан асып түсті. Тіпті өткен тәулікте 1243-ке жеткен. Италия, Испания, Германия мен Иран, Францияда ауру өршіп тұр. Ал Италияда бұл індеттен қайтыс болғандардың саны 13200. Дертті жұқтырғандар саны көрші Өзбекстанда 173, Қырғызстанда 111-ге жетсе, Ресейде 2777 жағдай тіркелген. Аспанасты елінде коронавирустың тіркелу дерегі азайды. Қытай қалалар қалыпты өміріне орала бастады. Орталық саябақтар ашылды, дүкендер мен көшелерде адамдар көбейді. Елдің барлық өңірінде өндіріс қайта іске қосылды. Жолда көліктер кептеліп, аспанды көк түтін торлай бастады. Дегенмен қалада сақтық шаралары әлі де сақталған. Ғимаратқа, метроға кірерде дене қызуы тексеріледі, зарарсыздандырылады. Ғимараттар жиі желдетіледі. Күнделікті профилактика бейжіңдіктердің әдепкі әдетіне айналып кеткендей. Формула 1 жарысының Мерседес инженерлері және британдық мамандар мен дәрігерлер коронавирусты жұқтырған науқастарға арналған тыныс алу аппаратын жасап шығар. Құрылғыны құрастыруға бір аптадан аз уақыт кеткен екен. Қазір 40 аппарат Лондондағы бірнеше ауруханаға берілген. Егер олар өз тиімділігін көрсетсе, көліктердің қозғалтқышын өндіретін Мерседес командасы күніне мұндай құрылғының 1000 данасын жасап шығарамыз деп отыр. Негізі осындай аппараттар қазір Қытай мен Италия ауруханаларында кеңінен қолданылып келеді. Кенияда жергілікті полицейлер базарлардың бірінде көз жасаурататын газ қолданды. Осылайша тәртіп сақшылары сауда орнын жаппақ болған. Оған себеп елде карантин жарияланған. Алайда саудагерлер ережені елемей жұмысын жалғастыра берген. Осыған байланысты полицейлер осындай қатаң шара қолдануға мәжбүр болған. Айта кетейік, бүгінде Кенияда 81 адам коронавирус жұқтырып, бір азамат қайтыс болды. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Токио Олимпиадасының өтетін уақыты анықталды. Бұғанға дейін Токио Олимпиадасы коронавирус пандемиясына байланысты 2021 жылдың жазына қалдырылған еді. Енді 2021 жылдың 23 шілдесі мен 8 тамыз аралығында ұйымдастырылады. Халықаралық олимпиада комитетінің басшысы Томас Бах олимпиада келер жылға шегерілсе де атауы өзгермейтіндігін айтты. Яғни Токио 2020 болып қала береді. Айта кетейік, 4 жылда бір келетін бәсекеде әлемнің 205 елінен 12 мың спортшы өзара сайысқа түсу керек. Жарысты 500 000-ға жуық адам тамашалайды деп топшыланған. Ойындар енді 2021 жылдың жазына қалып отыр. Мұндай жағдай олимпиада тарихында бірінші рет кездесіп отырған жоқ. Мәселен, жаһандық жарыс 1916 жылы Берлинде өтуі тиіс еді, алайда оған бірінші дүниежүзілік соғыс кедергі келтірді. Сонымен қатар 1940 жылы күншығыс елінің астанасында жалауы желбірмек болған ойындар да соғыстың салдарынан кейінге қалды. Өйткені 1938 жылы Жапонияның Қытайға басып кіруіне байланысты Халықаралық олимпиада комитеті байрақты доданы Хельсинкиге ауыстырған. Екінші дүниежүзілік соғыс ол жақта да спорттық бәсекені болдырмады. Осы себепті Лондон олимпиадасы да 4 жылға шегерілді. Мұндай келеңсіздіктер қысқы ойындарды да айналып өткен жоқ. Саппоро мен Картина де Ампецио олимпиадасы кейінге қалды. Енді міне 21 ғасырда олимпиада 2020-ның уақыты коронавирус пандемиясына байланысты өзгеріп отыр. Жарқын Нұрланұлы, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінге айтар ақпарат осы. Сөздеріңізбен ертең эфирде жүздесеміз. Амандықтарыңыз тілеймін.